Қазақ халқында көнеден келе жатқан салт-дәстүр көп. Соның бірі жақсылық болса сүйінші сұрап көрімдік талап ету. Осы орайда нәрестеге көрімдік беру дәстүрі қалай пайда болды? Мәулет жырында пайғамбар дүниеге келгенде 7 қат көк пен қат жер, 18 мың ғалам оны көруге келеді. Бір-бірінен пайғамбар дүниеге келді деп сүйінші сұрайды. Бүкіл періштелер зияраттап оның үйіне келеді. Олар дүр гауһарлар мен әртүрлі сыйлықтар тарту етеді. Жаңа туған балаға рахымның нұры келді, үмбеті көп болсын, үмбеті Тәңірінің досынан болсын, дені сау болсын деп дұға тілектер айтады. Мәулет жырында жиі айтылатын бұл сюжет қазақ арасына тарап, пайғамбардың сүндетіне айналды. Жаңа туған нәрестеге көрімдік беру, құтты болсын айтып сүйінші сұрау, тілек айту рәсімдері қазақ дәстүрінің бір бөлшегін құрапты.